Қазақстанда билікті басып алған Қанішер Назарбаев-Тоқаев жүйесі ешқашан халықты ойламаған және ойламайды да. Олар ұрылар, бандиттер тек қана миллиардтаған долларларды ұрлайды, шет мемлекеттерде бай шалқы өмір сүруде. Ал Қазақстан халқы болса сол баяғы қутыршылық, балашаға қайдан тапсам ақша, кредитті қалай жабам, қалай күн көрем, қалай тамақ табам деген осындай проблемалармен жүр. 30 жылда Қазақстанда ешқандай өзгеріс жасамаған, халықтың тұрмыс-тіршілігін жақсартпаған мынау бандиттік Назарбаев-Тоқаев жүйесі енді келіп, ойбай, біз халықты ойлаймыз, халықты ойлағандықтан біз елде атом электростанциясын салмақшымыз. Атом электростанциясы бізге керек, себебі бізде электроэнергия жетіспеушілігі тапшылығы болып жатыр дейді. Оның барлығы өтірік, достар. Қазақстанда ешқандай да энергия тапшылығы жоқ. Бұл тек қана Тоқаев миллиардтаған долларларды ұрламақшы. Путинге өзінің жаңағы хозяинына барынша қызмет етіп, соның бар бұйрығын орындамақшы. Енді келіп Қазақстанның халқын ойлаймыз дейді. Егер Қазақстанның халқын ойласа, не себепті жел электростанциясын салмайды? Мысалға, жел электростанциясынан өндірілетін электроэнергия 1 сағат киловаттына 10 теңгеден. Ал атом электростанциясынан өндірілген электроэнергия киловатт сағатына 60 теңгеден, 6 есе көп. Қай жерде бұл халықты ойлап жатыр? Көрдіңіздер ме? Олар ұрылар, бандиттер. Сол себепті 6 қазан күні сағат 14:00-де Қазақстанның әр өңірлерінде митингтер. Митингке кешікпей келіңіздер. Алға Қазақстан!